саламатсыңдар ма балалар бүгін біз қазақ тілінен 6-шы бөлімнің жетінші сегізінші сабақтарын өтетін боламыз балалар ең алдымен біздің арнамызға жазылып алыңдар себебі біз барлық тапсырмалардың толық жауаптарын орындаймыз және де балалар біздің арнамыздан тжб жібі бжб ның толық жауаптарын таба аласыңдар ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басқаннан кейін қоңыраушаны да басып қойыңдар сол кезде сендерге барлық жауаптары толық көрініп тұратын болады балалар бізді лайкпен қолдауды да ұмытпаңдар сонымен балалар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қиял мен шындықтың бірлігі бірінші тапсырма сұрақтарға жауап бер мына сурет қандай тәсілмен жасалған деп ойлайсың балалар суретке қарай қояйық суретте ә, жартылай суретшінің салған суреті жартылай ә, суретке түсірілген сурет ә, тұр иә балалар бұл сурет ә, яғни жартысы қара қарындашпен салынған екен балалар мұнда суретшінің қиялы қалай көрінген мұнда суретші өзінің қиялы мен шындықты қосып бейнелеген екен балалар бұл жұмыстың авторы кім бұл жұмыстың авторы балалар суретші бен хейн екен екінші тапсырма суретке қарап мәтін құрап жаз онда мынадай сөз тіркестерін қолдан жылқы бейнеленген жаңа тәсіл қиял мен шындықтың бірлігі әсер етеді жүйрік қиял бұл жерде бейнеленген суреттің авторы бен хейн суретте жылқы бейнеленген бен хейн суретті салғанда қиял мен шындықтың бірлігін ұштастырған суреттің арт жағы шындық ал алдыңғы жағы автордың керемет қиялы автор сурет салудың жаңа тәсілін қолданған жаңа тәсілді қолдану шындық пен қиялдың бірігуіне гу... бірі әсер етеді бұл суреттен байқағанымыз автордың жүйрік қиялы себебі сурет заманауи түрде салынған келесі балалар бесінші тапсырма мәтінді оқып ат қой суретші бен хейн фотосурет және қарындашпен салған суреттерді біріктіре отырып қиял мен шындықтың араласқан әлемін жасап шығарды бұл картиналардың ешқандай құпиясы жоқ әуелі бен қағазға салар дүниесінің нобайын сызады содан соң нысанын шынайы бейнесінде ә, суретке түсіріп алады артынан суретін фотошопта өңдеп қаныққан түрлі түстер үстемелейді соның нәтижесінде таңға жайып туынды дүниеге келеді бары сол ғана әрине бұл үшін үлкен ерік жігермен қатар табиғи таланттың да керегі анық қазір суретшінің коллекциясында жүзге жуық картина бар олардың тақырыбы еркіндік достық және тағы да басқалары мен өнерімді халық үшін жасаймын олар бір сәт күйбең тірліктен бойларын суытып қиял әлеміне енсе деймін мен көп жылдар бұрын өлең шығарғанмын енді бүгін өз туындыларым арқылы поэтикалық және философиялық ойлар айтқым келеді әрбір картинам әсем әуен мен өрнекті өлең секілді көңіл пернесін дәл басып тарихтан өмірден сыр шерткенін қалаймын дейді суретші білгенге маржан кітабынан балалар біз мәтінді оқып шықтық енді біз мәтіннің тақырыбын суретші бен хейн деп қойдық келесі алтыншы тапсырма мәтін мазмұнына сүйеніп бен хейнмен сұхбат құрап жаз әңгімені он он екі сөйлеммен жаз сұхбатта қарамен берілген зат есім сөздерді міндетті түрде қолар. Қой, қолдан олардың қайсысы деректі қайсысы дерексіз екенін дәлелдеп айт балалар бұл жерде қарамен жазылған сөздер фотосурет құпиясы туынды картина достық және де ойлар деген сөздер екен иә балалар Ө, осы сөздерді қолданып біз ә, 10 он екі сөйлемнен тұратын ә, сұхбат құрап шығаруымыз керек біз. сонымен балалар бастайық сәлеметсіз бе бен хейн сұхбатымызға дайынсыз ба сәлеметсіз бе иә yeah, әрине біз сіздің туындыңызды көрдік бұл фотосуретіңіз сізді жетістікке қалай жеткізді мен бұл суретті қиял мен шындықты ұштастыра отырып салдым бұл сурет керемет туынды болып шықты құпия болмаса мұндай туындыны қалай салдыңыз оның ешқандай құпиясы жоқ әуелі мен суреттің нобайын одан шынайы суретті түсіріп алдым екеуін фотошоппен өңдеп жасап шығардым бұдан басқа қандай картиналарыңыз бар менің басқа жүздей картинам бар олар еркіндік махаббат тағы басқа тақырыптарында өз картиналарыңыз арқылы не жеткізгіңіз келеді мен туындыларым марқылы поэтикалық және философиялық ойлар жеткізгім келеді балалар бұл жерде жаңағы қарамен жазылған сөздердің ішінде деректі зат есімдер фотосурет туынды картина екен бұлардың деректі зат есім болуы біз оларды қолмен ұстап көзбен көре аламыз иә ал дерексіз зат есімдер қиял шындық құпия достық ойлар деген сөздер екен бұл сөздердің дерексіз болуы біз оларды көзбен көре алмағанымызбен қолмен ұстай алмағанымызбен біз оларды ойлай аламыз иә балалар келесі жетінші тапсырма салыстыр Дерек көздерді пайдаланып бен өмір өмірбаяны туралы мәліметтерді тап оның өмірбаянын екі түрлі мәтін түрінде жаз алдымен баяндық мәтін түрінде құра аты жөні туған жылы туған жері қашан қандай білім беру мекемелерінде барды отбасы туралы мәлімет бер содан соң осы мәліметтерді көркем әдеби мәтінге айналдырып жаз екінші мәтінде суретшінің туған күн ай жылы туған жері оқыған білім мекемелері отбасы туралы білетініңді көркем тілмен баяндап жаз қай мәтінде бейнелі көркем сөздер көбірек қолданылды себебі неде бірінші балалар баянын жазамыз иә бенхейн мың тоғыз жүз сексен үшінші жылы он маусымда бельгияда туған ол суретші музыкант бен бастауыш сыныпты живописьпен сурет сала бастаған институттан журналистті бітірген ал енді көркем әдеби мәтін балалар бенхейн мың тоғыз жүз жылы он екінші маусымда бельгия елінде дүниеге келген ол суретші және музыкант болумен айналысқан бенхейн бастауыш сыныпта оқып сол жерде живописьпен айналыса бастаған екі мың жылы жоғары оқу орнын, орнында журналист мамандығын бітірген балалар бұл жерде көркем әдеби мәтін ә, бейнелі көркем сөздер бұл мәтінде көбірек қолданылып тұр екен иә балалар себебі бұл көркем әдеби мәтін екен келесі сегізінші тапсырма бенхейн салған төмендегі суретке қарап сипаттамалық мәтін құрап жаз мәтінде зат есімнің мағыналық түрлерін қолдан балалар біз бұл жерден ә, құсты көріп тұрмыз иә яғни ә, шындық пен қиялды ұштастырып салған суретті көріп тұрмыз осы бойынша мәтін құрап жазайық бен хейн атақты суретші ол мына суретті өзінің қиялын қосып салғаны көрініп тұр ол қиял мен шындықты біріктірген адамның алғашқы дыбысын музыка негізінде салып оларды ән салатын құстармен біріктірген балалар біз бұл жерде жалпы зат есім дерексіз және жалқы зат есімдерді қолдандық жалпы зат есім бұл жерде суретші құстар музыка сөздері екен ал дерексіз зат есімге қиял шындық сөздері жатады жалқы зат есімге ол бен хейн сөзі жатады яғни адамның аты жалқы зат есімге жатады екен келесі тоғызыншы тапсырма өнер және табиғат тақырыбында бен негізін салған жаңа өнер түрі туралы пікір алмасыңдар Сөздерінде зат есімнің мағыналық түрлерін қолданыңдар өнер және табиғат табиғат талантты суретші бенхейн өзінің жаңа өнер түрін ойлап тапқан ол шындық пен қиялдың бірігетін сурет салудың жаңа түрін тапты осы тәсіл тасыл арқылы ол жүзден аса суреттер салған біз бұл жерде балалар жалқы зат есім жалпы зат есім және дерексіз зат есімдерді қолдандық жалқы зат есім бен хейн жалпы зат есім суретші өнер сурет сөздері дерексіз зат есім қиял шындық және тәсіл сөздер екен балалар келесі соңғы оныншы тапсырма мына сөздер мен сөз тіркестерін кірістіріп шағын әңгіме жаз теңіз жағасы балық аулау терең ой ғажайып көрініс үлкен олжа жазған мәтін бойынша бенхейн үлгісімен сурет сал бүгін ағам мен әкем теңіз жағасына балық аулауға барды теңізге жан жақты табиғатқа қарасаң терең ойға батасың ағам бұл ғажайып көрініске қарап тұрмай ұялы телефонына суретке түсіріп әкеліпті балық аулап отырған әкем ілінді деп айғай салды әкем мен ағам үйге үлкен ұл жамен қайтты осымен балалар біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды арнамызға міндетті түрде жазылуды ұмытпаңдар ең жақсы және толық жауаптарды тек біздің арнамыздан ғана таба аласыңдар және де балалар бізді міндетті түрде лайкпен қолдаңдар сау болыңдар балалар